Испания полициясы Барселонада экстремистик топтармен байланыс орнатты деген күдікпен 8 адамды тұтқындады. Күдіктілердің барлығы да Марокко елінің тумасы. Жас шамасы 21 мен 39 арасында. Ланкестікке қарсы операция барысында 12 нысанға тінту жасалған. Елдің арнайы қызметі олардың соңынан 8 айдан бері аңдыған. Тұтқындалғандар террорлық топтармен байланыс орнатып қана қоймай, Каталонияда ұйымдастырылған қылмыстарға да қатысты болуы мүмкін. Тергеу қызметі өкілдерінің хабарлауынша, ланкестікке қарсы операцияға бельгиялық полицейлер де қатысқан. Айта кетейік, жыл басынан бері Испанияда террорлық топтарға қарсы 16 операция өтті. Нәтижесінде экстремистермен байланыс орнатқан 22 адам тұтқындалды.